саламатсыздар ма құрметті оқушылар. Бүгін біз 22-ші жылы бірінші компоненттің есептерін қарастырамыз. Бұл жерде калькулятор қолданылмайды, болмайды, тек қана буклет. Бірінші. Мынадай сабақ жапырақ диаграммасы берілген, мына кілті берілген, бізде табу керек модасы мен медианасын. Ол үшін бірінші не істейміз, осы статистикалық мәліметтерді өсу ретімен жазып шығамыз. Бірінші мәліметіміз 17 сызып отырсаңдар болады. Одан кейін 18, 19, одан кейін 20, 22, 22, 24, 25, 26, 30 деген элемент жоқ. Сразу 41, 42, 44. Енді бізге медианасы керек. Медианасы көрейік, қанша элемент бар бізде? Қанша статистикалық мәлімет бар? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 элемент бар. Енді медиананы қалай табамыз? Осы M-ге нені қосамыз біз? Осы 12-ге 1-ді қосамыз былай. 12-ге бөлеміз. Сол кезде қанша болады бізде? 6,5 болады. Сол кезде 6,5-ші элемент бізде не екен? Медиана екен. 1, 2, 3, 4, 5, 6 міне. 6,5 деген осы жерде ойлаймын, бақ. Сол кезде мысалға элементіміз 6,5 элемент деп алдық қой. Сол кезде бізде медианамыз 6-шы элемент пен 7-ші элементті қосып 2-ге бөлгенге тең. Түсінді ғой. Сол кезде медиана ол тең болады. 22 қосу 24 бөлу 2. Сол кезде қанша болады? 46 бөлу 2 тең 23. Одан кейін модамыз. Модный бізде қайсы? Ең көп кездесіп отқан қайсы? Ең көп кездесіп отқан 22 сияқты. Ең көп кездесіп отқан 22. Ол бірінші есеп осымен бітеді. Ары қарай. Мына есеп. Енді қарайық оқушылар. Енді бізде мына 2-дегі дәрежеден, ең үлкен дәрежесі 2-ден көп болатын болса, үнемі жаңа айнымалы енгізуді ойлаңдар. Түсінікті ма? Кеттілер. Сол кезде x кубты не деп аласыңдар? T деп аласыңдар да теңдеп орасыңдар міне. Сол кезде t квадрат қосу 7t азайту 8 тең 0. Дискриминант 49 қосу 4 көбейту 8 32 81. Ол 9-ның квадраты. Мына жерге түбір астын алып қоймаңдар, түсінікті ма? Енді қазір көбісі осы жерде x пен x2 деп кетеді. Негізінде қазір t1 t2-ні тауып отырсыңдар. t1 ол неге тең? Минус 7 қосу 9 бөлу 2 ол қаншаға тең? Міне 1-ге тең. Минус 7 азайту 9. Азайту 9 бөлу 2 ол минус 8-ге тең. Е? Сонымен не шығады? Көбінесе бірінші компонентте осындай x куб болатын болса, кубқа қатысты бір есептен куб сандар шығады мына жақта. Сол кезде x деп отырған ол 1-ге тең. X куб тең минус 8 болатын болса, x деп отырғандар минус 2-ге тең. X1, x2 деген түбірлерді таптыңдар. Ары қарай. Енді логарифм. Енді логарифмдік теңдеу, иә. Мына жерде оңай. Негіздер бірдей болып тұр. Алдына коэффициенттер бірдей. Бұл біз не істейміз? Формулаға сала берсек болады. Арасында минус болатын болса, x қосу 1, неге x-қа бөлінеді? Сол кезде логарифм 2 негізді, мына жерде plus x қосу 1 бөлінген x тең ол 3-ке. Үнемі мына жақта негізінде мына ережені білмесеңдер, мысалы логарифм деп отырғанымыз не ол? Мысалы а-ның x дәрежесі тең бол болатын болса, логарифм түрінде жазатын болсақ, x бізде неге тең болады? Логарифм а негізді b. Сол кезде а-ның x дәрежесі ол неге тең? B-ға тең. Сол кезде бұны қалай жасап болады? 5x қосу 1 бөлінген x тең 2-нің 3 дәрежесі. Егер мына формуланы білмей жатсаңдар, мына жерде не тұр? Көбейтіліп тұрған 1 бар. Осы 1 дегенді біз логарифм түрінде жазамыз. Осы 1 деп отырғанымыз ол логарифм, иә? 2-ден 2 деген сөз. Мына 3 дәреже мынаған не болып барады бүйтіп? Дәреже болып барады, түсінікті ма? Мына. Екі жағында логарифм 2, логарифм 2 болып тұрса, онда біз не істей аламыз бүйтіп? Логарифм 2-ні тастап кете аламыз, түсінікті ма? И одан кейін біз мысалы мына жердегі мәндерін бір-біріне теңестіріп есептерді шығара аламыз. Кеттік. Сонымен не шығады мына жерде?
5x қосу 1 тең 8x пропорция. Мына жерге момжы жазып қоямын. Момжыны ұмытып кетпіз ғой, момжыны ұмытпаңдар. Момжымыз бізде x бізде қаншадан 0-ден үлкен болу керек мына жерде. Бөлмеміз. И 5x қосу 1-іміз неден үлкен болу керек? 0-ден үлкен болу керек. Біз түбірді осы мәндерге тексеруді ұмытпау керекпіз. Сонымен бізде не шығады мына жақта? 3x тең 1 x тең, мына 5x не қылып түстік қой. Сол кезде 1 бөлінген 3. Тексеріп көрсек, мына момжыны да, мына момжыны да қанағаттандырды. Сондықтан да жауабын осы деп аламыз. Біздің той. Ары қарай. Не дейді не? Анықтауыш табыңдар. 3-тен кейін 4. Маған керек. Енді мынаны бөлшек пен жазып алайық дәрежесін. Сол кезде ол 81-дің минус 3 бөлінген 4 дәрежесі. Енді 81 ненің 4 дәрежесі? Соны ойлаңдар. Ол бізде 3-тің 4 дәрежесі. 3-тің 4 дәрежесінің минус 3 бөлінген 4 дәрежесі. Сол кезде бұл 3-тің минус 3 дәрежесі. Ол бізде қаншаға тең? 1 бөлінген 27. Ары анықтауыш табайық. Айжекенің формуласымен кете берейік мұны. Бір, мына жерге матрица құрдым. Мақұл, өздерің ойша былай кестік қазір. Сол кезде 1, минус 1, 1, 1. Азайту, одан кейін не бізде мына минус 1. Көбейту, минус 1. И матрица қайттан былай, былай кесіп отыр. 2, минус 1, 3, 1 мұны. Одан кейін қосу 5, мына жерде көбейту бар ғой. Сонымен бізде мына жерде 2, 1, 3, 1. Енді осыны есептейміз. 1 көбейту жақсы нәтиже. Мына екеуін көбейтеміз 1, мына екеуін көбейтеміз минус 1, азайту сонымен плюс 1 болады. Мына екеуін минус көбейту минус плюс болады. Жақшаның ішінде мына екеуін көбейтсек 2, мына екеуін көбейтсек минус 3, мына минус 1 плюс 3 болады. Плюс 5, жақшаның ішінде 2, азайту 3-тен 2 қосу 5 қосу мына жерде минус 5 болды ма? Минус 5. Сонымен мына минус мына плюс мына минус плюс минус болады да мына екеуі бір бірін жояды да сонымен не шықты? 2 шықты. Ары қарай дұрыс па? Дұрыс сияқты. Кеттік жүр. Енді қараңдар оқушылар, мынау бізде мына туындыны туынды тап деп отыр. Одан кейін бөлімі дегенде болсаңыз туынды тап деп отыр. Енді мынаны қандай ережемен табасыңдар? Мысалы қосыны көбісі көбейту ережесімен табып қойды. Бұл бізде ешқандай да көбейту ережесі емес. Бұл бізде қандай функция? Бұл жерде екі функция көбейтіліп тұрған жоқ. Бізде бұл жерде күрделі функция, иә, функцияның ішіне функция кіріп тұр ғой былайшайтқан кезде. Сонымен жүреміз. Кетті жүр. Сол кезде y-тен секанс деп отырғанымыз ол бір бөлінген косинус түбір асты x. Буклетте бұның формасы бар. Сол кезде бұны әдемілеп дәреже түрінде жазатын болсақ бізде не болады? Косинус түбір асты x-тің қанша дәрежесі болып тұр міне? Минус 1 дәрежесі болып тұр міне. Үнемі бірінші дәрежеден бастап алыңдар, мақұл ма? Туындыны тапқатын кезде. Мына минус 1 кейбір кезде былай да жазылуы мүмкін. Косинус минус 1 дәрежесі түбір асты x. Мына жерде минус 1 деп отырғанымыз арк косинус емес, дәреже. Осындай дәрежені осы жерде дәрежесін көрсеңдер косинустың немесе логарифмнің, иә, оны жақшаға алып сыртына қоясыңдар болады осылай. Енді кеттік. Енді туындыны дәрежеден бастап аламыз. Жайлап капустаның сыртынан ашқан сияқты. Бірінші дәрежелік функция, иә. Сол кезде бізде не деп ойлайсыңдар қазір сендер? У-дың минус 1 дәрежесі деп ойлайсыңдар да, осы дәрежеден туынды аласың. Сол кезде минус 1 көбейтілген у-дың минус 2 дәрежесі көбейтілген у штрих. Көріп тұрсыңдар ғой, иә. Бірінші дәрежеден туынды аласың, и одан кейін ішіндегі функцияны туынды аласың. Сол кезде минус 1 ішкі функция өзгерген жоқ, түбір асты x-тің қанша дәрежесі? Минус 2 дәрежесі. Көбейтілген, енді неден туынды аламыз? Косинустан туынды аламыз былайша айтқан кезде. Косинус түбір асты x-тан туынды аламыз. Түсінікті ғой? Тек қана косинусынан, түсінікті ма? Түбір асты x-тан туынды алмаймыз. Көбісі мына жерде кейбір кезде бүйтіп жазып қояды. X-ті минус 2-ден 1 дәрежесі деп ойлайды да, осы минус 2-ден 1-ден туынды алып келеді. Түсінікті ғой? Бүйтпейсіңдер. Бұның сыртқы функциясы не? Косинус. Косинустың ішінде не жатыр? Түбір асты x жатыр. Сыртынан бастап аласыңдар ғой былайша айтқан кезде.
түбір асты x-е, осыдан тонусы сол кезде не болады бізде? Косинустың тонусы сол кезде минус, е? Минус синус түбір асты x. И көбейтілген, енді қайттан түбір асты x-тан туынды аласындар. Түбір асты x-тан туынды алатын кезде, ол x-тің қанша дәрежесінде өлесіңдер? 2-ден 1 дәрежесінде өлесіңдер. Бұнан туынды алатын кезде, бірінші дәрежені туынды аласыңдар, 2-ден 1 x-тің минус 2-ден 1 дәрежесінде. Одан минус 1-ді алсаң, минус 2-ден 1 болатын. Мына формуланы пайдалана алар қой. X-тің n дәрежесінен n алдына түседі, x n минус 1. Сонымен мына жерде өшіретін болсақ қайттан, сол кезде бізде не шығады? 1 бөлінген 2 түбір асты x шығады. Енді мына минус мына минус плюс болады, сол кезде алымында синус түбір асты x бөлімінде косинус квадрат түбір асты x, мына жерде алдынан жазылады, 2 түбір асты x мін. Осылай болды. Туындалатын кезде ол көбейтіліп тұр ма, немесе күрделі функция болып тұр ма, соған назар аударасыңдар. Сыртынан туындалуды ұмытпайсыңдар. Қорапта қызыл және көк шар бар. Қораптан кездейсоқ түрде 3 шар алынады. Барлық 3 шардың да қызыл болуының ықтималдығын табыңыз. Бірінші, қызыл шардың саны 7 еді, жалпы шар 12. Сол кезде бірінші рет қызылдың пайда болуы 12-ден 7 болады. Одан кейін екіншісінде уже бір қызыл шарды алып қойды деп ойлаймыз да, ішінде қанша қызыл шар қалды? 6 қызыл шар қалды, и ішінде еще та 11 не бар? Енді 11 шар қалды қорапшада. 11-ден 6-ау қызыл болды бастаймыз. Енді 10-ның енді қаншау қызыл болады міне? 10-ның 5-еуі қызыл болады. Түсінді ғой? Үшеуі де қызыл болсын деп отырмыз бізде. Енді осы жерден жайлап кете береміз. Мына мен мынау қысқарады 2, мына мен мынау қысқарады 3, мына мен мынау қысқарады 4. Түбімізде мына жақта 44 болды, мына жақта 35 мін. Аға. Сфераның мына, мына нүкте сфераның центрі, мына нүктесі сфераның бетінде жатыр дейді. Егер бүйтіп сфераны салатын болсақ, былай, былай. Сфера деп ойлаңдаршы осыны. Сол кезде мына жерде центр берілген, ол нүктесі, и сфераның бетінде мына жерде нетік нүкте жатыр бүгін мына. 5, минус 1, минус 2 деген нүкте жатыр. Мынақта сфераның центрі мынау. Бұл бізде 1, 1, 2. Енді сразу сфераның центрі берілетін болса, сфераның теңдеуін жазатын болса, мынау x1-дің квадраты плюс y1-дің квадраты плюс z минус 2-нің квадраты тең r квадраты. Енді осы r-ді тауып көріңіз. R деп отырған мына жерде a дейтін болса, мынау oa. oa векторы бізде не болады? OA векторының ұзындығы, былайша айтқан кезде, OA векторының ұзындығы бізде радиус болады. OA векторын қалай табамыз? A-дан O-ны азайтамыз. Азайтайық, сол кезде A-дан A деп отырамыз ба? 5-тен 1-ді азайтсақ 4, минус 1-де минус 1-ді азайтсақ минус 2, минус 2-ден 2-ні азайтсақ минус 4. Енді бұның сол кезде OA-ның ұзындығы, модулі былайша айтқан кезде, түбірдің астында 16 қосу 4 қосу 16. Ол бізде түбір асты 36, ол бізде 6. Сонымен радиусымыз қаншаға деген бізде? Мынаны өшіре салайық, өшіре салайық. Сіздер өздерің астына демеп тұрсыңдар. 36, 6 деп қоймайсыңдар. Дұрыс сияқты, кеттік жоғары. Енді мына жерде. Мынау бізде осы өрнекте, мына синус 4 альфа түрінде өрнекте дейді. Енді біз не істейік мынау? Синус 4 альфаны өзіміз синус 2 альфаның формасымен не істеп алайық? Жіктеп алайық. Синус 4 альфа деп отырғанды біз қалай жазсақ болады? 2 көбейту 2 альфа десек болады ба? Түсінді ғой. Синус 2 альфаның формасын білеміз ғой біз. Ол бізде 2 синус альфа көбейтілген косинус альфа. Альфаның орнында бізде не тұр просто? 2 тета тұр. Түсінді ма? Осы формуланы аша береміз. 2 тұра береді, альфаның орнында 2 тета тұр. Сол кезде синус 2 тета, косинус 2 тета. Енді қарайық, бізде синус 2 тета бар. Түсінді ме? Синус 2 тета бар. Формула керек. Мынаны мынаған түрлендіру үшін бізге синус 2 тета керек екен. Бізде синус 2 тета бар. Бізге косинус 2 тета жоқ. Қарап қалсақ, егер біз косинус 2 тетаның бізде 3 түрлі формуласы бар.
косинус екі тетаның бізде үш түрлі формасы бар. Косинус квадрат тета азайту синус квадрат тета. Одан кейін бір азайту екі синус квадрат тета. Одан кейін екі косинус квадрат тета азайту бір деген. Осында үш түрлі формасы бар осында. Мына формулалар, біз мысалы, мына формулалар кейін бізде интегралдауда дәрежені түсіру кезде осы формулалар көмектеседі бізге. Бұл формулалар білген жақсы. Енді қарайық, сол кезде 1 азайту синус квадрат тета деп отырғанбыз, мына жерде 1 азайту 2 синус квадрат тета деп отырғанбыз, ол бізде косинус 2 тета екен. Сол кезде мынаны басқа түсін көрсін. Мынаны сол кезде былай жасақ болады. Синус 2 тета көбейтілген косинус 2 тета. Синус 2 тетта көбейтілген косинус 2 тетта. Косинус 2 тетта. Енді ары қарай. Енді бізде мынаны 4 тетта айналу үшін, синус 4 тетта айналу үшін бізге не жетпей жатыр? Мына формулада мына 2 жетпей жатыр. 2 жетпей жатса біз ол 2-ні қоса салу болмайды. 2-ге көбейтіп қоямыз да, осы 2-ге қайтадан біз не істесек болады? Бөліп жіберсек болады мына өрнекті. Мына өрнекті біз не істесек болады, оқушылар? Бүйтіп 2-ге көбейтіп 2-ге бөліп жіберсек болады. Еш нәрсе өзгермейді. Міне, сол нәрсені істедік. Бұл төбесі бізге нені береді енді? Синус 4 теттаны береді. Ал бөлімі бізде 2-ні береді. Міне, бұл. Сол кезде мынау деп отырғанымыз бізде не екен? Жарты синус 4 тетта екен. Түсінді ма? Міне. Бұл ары қарай. Енді комплекс санды комплекс санға бөлуге бұл оңай болды. Иррационалдан құтылу сияқты. Бір қосу ай болатын болса, алымын да бөлімін де бір минус айға көбейтесіңдер. Сол кезде бөлімде неше шығады? Қысқаша көбейту формуласымен 2 шығады. Бірдің квадраты азайту айдың квадраты. Ай деп отырған минус 1. Жалайшы мына алымда. Бір минус ай квадрат. Сол кезде бөлім 2 болады. Ай квадраттан минус 1 шығады. Мына квадрат маған әсер етпейді, түсініп тұрсыңдар ма? Нөлдеп қоймайсыңдар. Енді кеттік мынаны шығарайық енді. Бұл өз мәнді қышы. Мынаны 1 қосу 3 ай. Одан кейін минус ай минус 3 ай квадрат. Сол 3 минус 3 ай квадрат деп отырғаным ол бізде. Мына жеріміз не болып кетеді кейін? Плюс 3 болып кетеді. Түсінді ғой? Не болды, ықшамбайсыңдар. Сол кезде мына жер не болды? 4 қосу 2 ай. Сонымен сенде 2 плюс ай болады міне. Ары қарай. Лепитация оны ғой, лепитация. Енді біз бұны DI әдісімен істейміз. DI. Лепит деген сөз жазсақ, бұл бізде LP деген комбинация оны ғой. Логарифм және полиномиал. L бірінші тұрғандықтан ln x-ті мына жаққа жазамыз. X квадратты мына жаққа жазамыз. Таңбасы плюс, минус. Ln кезде бір ақ рет туындаламыз. Ол бізде 1 бөлінген x болады міне. Көп рет туындалмаймыз, туындымыз неге ұмтылмайды? 0 болып кетпейді, түсінді ма? Сондықтан бір ақ рет туындаламыз, осыдан тоқтаймыз. Енді x квадраттан i деген сөз интегралда деген сөз, d деген сөз дифференциалда деген сөз, иә? Мында не істейміз енді? Интеграл аламыз. Сол кезде x куб бөлінген 3. Былай көбейтеміз, одан кейін былай көбейтеміз. Диагональмен көбейткенде интегралдың ішіне салмаймыз. Сол кезде не болады? X куб бөлінген 3 ln x міне. Ln x-ті екінші жазуға тырысыңдар, мақұл ма? Былай көбейткен кезде ln x көбейту x куб бөлінген 3 деп жазғандар. Бүйтіп жазған әдемірек. Ары қарай, таңбасы не болады? Мынаның таңбасы плюс, мынаның таңбасы минус. Сондықтан таңбасы не болады? Минус қоямыз. Міне, горизонтальна көбейткенде интегралдың ішіне саламыз. Сол кезде егер мына екеуін көбейткен кезде ауызша көбейтіп жіберейік, мақұл ма? Мына жерге 1 бөлінген x көбейтілген x куб плюс 3 деп жазып қояйық, себебі мынаның екеуін көбейтсек, ықшамдатып тастасақ болады сразу. Сол кезде не шығады мына жақта? X квадрат бөлінген 3. И dx. Интеграл көрсек, dx-мен аяқтаймыз. Енді бұл мынадан интеграл алмаймыз, мынадан интеграл алу оңай. Сол кезде x куб бөлінген 3 ln x азайту 1 бөлінген 3 x-тің 3 дәрежесі бөлінген 3. Сонымен плюс s. Осыны кейін не істейсіңдер? Мына жерді өздеріңнен өшіріп, мынаны неге айналдырып қоясыңдар? 9-ға айналдырып қоясыңдар. 3-тен 1 мен 3 көбейтіледі. Міне. Интеграл шықты. Қиын емес. Ары қарай.
Енді мына жер теңсіздік. Теңсіздікті шешетін кезде бірінші ММЖ-дан бастаңдар. ММЖ бізде қандай? 25 минус x квадрат үлкен немесе тең нөлді міне. Үлкен немесе тең. Түсінді ма? Логарифм кезде үлкен болады да нөлден. Ал мынадай иррационал кезде тең де бар. Түсінді ма? Түбірдің ішінде мәніміз нөлге де тең болады. Егер мына теңсіздікті шешетін болса, осы ММЖ-ны бірінші шешіп тастайықшы, қандай? Иә, кейін мынаны квадратта болғаннан кейін сан өсінде қандай x-тар беруге болады мұны? Соны айтады ғой мұны. Сол кезде мынаны істейтін болсақ, не болады сол кезде? Бірінші теңдеуге айналдырып аламыз, иә? Теңдеуді. 25 x квадрат тең 0. Осы жерде түбірлерін табамыз. X-тен плюс минус 5. Енді бұл бізде не емес? Кез келген квадрат теңсіздік шешу үшін біз не істейміз? Интервалдар әдісімен шешеміз. Минус 5, плюс 5. Таңбасын анықтасақ мынаған, мынаған қойып таңбасын анықтасақ, нөлді берсең плюс, екі жағын минус. Сол кезде x-қа біз қандай сандарды бере аламыз? Тек қана минус 5 пен 5-тің арасында ғана сандарды бере аламыз. Басқа сандарды бере алмаймыз. Енді не істейміз? Мынаны квадраттаймыз. Квадраттаған кезде 25 минус x квадрат кіші қанша? 16. Мынау бізде мынаның барлығы ММЖ. Мен екі жағын квадраттап, не істейміз енді? Осы теңсіздікті шешеміз. Бұл теңсіздікті шешкен кезде де 16 мына жаққа өткізіп жібереміз. Сол кезде 9 азайту x квадрат кіші 0-ден. Оны теңдеу басында 0-дерін табамыз, иә? Теңсіздікті ойламаймыз. Бірінші 0-дерін тауып аламыз, иә? 0-ден кіші ма, үлкен ба екенін білу үшін бірінші 0-ін тауып алу керекпіз. Қай нүктеде ол 0-ге тең? X тең бізде плюс минус 3 болады. Міне. Сол кезде міне минус 3 және плюс 3. Таңбасы тура жаңағыдай плюс, минус, плюс болады. Міне. Сол кезде бізге не керек? Теріс аралықтар керек. Міне. Мынау болады. Енді не істейміз енді осыны ММЖ-мен не істейміз? Қиылыстырамыз екеуін. Сол кезде жауап шешім қалай болады? Міне. Сол кезде 5, 5, минус 3, 3. Міне. Минус 5-тер боялады. Дейді міне. ММЖ-міз мынау. Былай және былай міне. Екі рет боялған жер, екі рет екі таяқша тұрған жер қай жер ол бізде? Минус 5-тен минус 3-ке дейін, бірігуі 3-тен плюс 5-ке дейін. Ол жауап шықты. Ары қарай. 17 міне. Енді комплексан. Комплексан. Мына түрде жазыңдар дейді. Мен алгебралық форманы тригонометриялық формаға түрлендірдім деді. Енді комплександы тригонометриялық формаға түрлендіретін кезде міндетті түрде мына комплексанның суретін салып қойыңдар. Қай жерде жатқанын білу үшін. Мынау real, мынау бізде imaginary. Сол кезде real-ымыз қаншаға тең? 1-ге тең. Imaginary-ымыз қаншаға тең? Минус түбірі асты 3-ке тең. Бұл жақта шіли масса қатты масштаб сақталуының қажеті жоқ. Түсінікті ме? Бұл жерде бізде ширек маңызды. Қай ширекте жатыр? Ол бізде 4-ші ширекте жатыр. Ал 4-ші ширекте бұрышымыз қандай болады бізде? Теріс сүйір бұрыш болады. Минус альфаны. Намыс. Енді альфаны тапсақ болды. Альфаны табу үшін біз не істейміз? Мына жердегі комплекс санның жорамал бөлігі мен нақты бөлігін аламыз да бір-біріне бөліп арттан кейін саламыз. Мына таңбасынан не істемейміз? Назар аудармаймыз. Иә? Альфаны табу үшін. Альфа ол бізде неге тең? Просто арк тангенс. Таңбасына қарамаңдар, түсінікті ма? Y бөлігі x еді ғой бізде. Тангенс деп отырғанымыз. Тура сөйтеміз. Y деп отырғанымыз ол бізде түбір асты 3 бөлінген 1. Сонымен бізде қанша градус шықты міне? 60 градус шықты. Енді қарайық. Мына суретке қарасақ ол бізде қандай 60 градус болу керек? Теріс сүйір бұрыш болу керек, иә? Сондықтан да біздің мына жерде бұрышымыз, мына былайша айтқан кезде аргумент z-іміз ол бізде қанша градусқа тең? Минус 60 градусқа тең. Енді мына жерге қоя саласыңдар. Мына аргумент z деп отырғанымыз ол бізде мына жерде фи бұрышымыз ғой. Сол енді ұзындығын табу керек болар, иә? Ұзындығы ол бізде мына жерде мына катетіміз бізде 1-ге тең болса, мына катетіміз түбір асты 3-ке тең болатын болса, мынауымыз бізде қаншаға тең болады? 2-ге тең болады. Міне r деп отырғанымыз комплексанның модулі. Сол кезде мынау тең, иә? Мынау тең. 2 жақшаның ішінде косинус минус 60 градус плюс ай синус минус 60 градус. Есеп шықты. Міне градус мына жерде фиді градуспен беретін болса, мына жерде градуспен жазыңдар. Радианмен жазып қойыңдар. Кетті ары қарай.
мына жерде оқушылар, мына жерде окуп минус бокуптың формуласына келіп тұр. Түсінді ғой? Немесе бұны безумен де шығарсаңдар болады. Енді мына жерде 3-тің кубы азайту 3 көбейту 3-тің квадраты x қосу 3 көбейту 3 x квадрат азайту x куб мен. Сондықтан да бұл жерде 3 азайту x-тің кубы деп қоямыз. Түсінді ғой? Егер мынаны асықпай безумен шығаратын болсаңдар, не шығады? 3 түбір шығады. 3, 3, 3 деген. Бірақ 3 түбірінде не болады? 3-ке тең болады. Мына жерде 3 түбірінде. Бірақ оның сендер x азайту 3, x азайту 3 және x азайту 3 десеңдер жауаптарың қате болады. Себебі неге? x кубтың алды қандай бізде? Теріс таңба ғой. Сондықтан да мынаның алдына бүйтіп минус қоюды ұмытпайсыңдар. Егерсіңдер безумен шығарып алсаңдар 3 түбір табатын болсаңдар. Кетті ғой. Енді қара, дифференциалдау, дифференциал теңдеуді шеш дейтін болса, мына оң сол жағымыз 0-ге тең болатын болса, мына жерде тұрған қосылып тұрған өрнекті не істейміз біз? Оң жаққа өткізіп, сұрыптап көреміз міндетті түрде. Сразу mx деген формулаға салмаймыз. Сол кезде dy бөлінген dx ол тең минус 3 e минус x. Сұрыпталатын сияқты көріп тұрсыңдар ма? Dx мына жаққа жіберсек болады, сұрыпталады. Сол кезде dy тең минус e минус x dx. Енді осыны интегралдай саламыз болды. Коэффициент бізде интегралдан өтеді. Мына интегралдан өтеді. Болды. dy-тің интегралы мына жақта бір тұр ғой. Сондықтан да бұл y болып кетеді де, мына жерде минус 3, e-нің минус x дәрежесі. Енді осы жерде қараңдар оқушылар, осы жерде мына сызықта x-тің дәрежесі 1-ге тең болатын болса, иә? Мынаның x-тің алдында тұрған коэффициенті 1 бөлу болып алдына шығады. Түсінді ме? Өзі шықпайды, 1 бөлу болып шығады. Немесе бұл сол кезде не болады? Бұл сол кезде мына алдына минус болып шыққан кезде мынаның алды плюс болады да, и соңында плюс c дегенді ұмытпайсыздар. X-тің алдындағы тұрған коэффициент алдына 1 бөлу болып шығады. Енді кейбір кезде осылар интегралмен шатастырып бар емес па? Бүйтіп кетеді қараңдар. Минус x дейді да, и бөлінген осы минус x-тан тағы интеграл тауып кетеді. Туындының ережесі бойынша ше. Ішкі функциядан да интеграл табу керек деп ше. Түсінді ма? Туынды тапқан кезде дұрыс, ішкі функциядан туынды тауып кете бересің. Бірақ интеграл кезде олай жасамайсың. Түсінді ма? Интеграл кезде мына жердегі дәрежесін көрсең, иә, дәрежесі 1-ге тең болатын болса, x-тің алдында коэффициент алдына просто 1 бөлу болып шығады. Түсінді ма? Осылай. А, Б, С нүктелері бір тізімнің бойына жатып, Б нүктесі А, Б және Б сынан жіп болатындай А және С нүктелері арасында орналасқан. Енді жазайық осы. Осы жерде бізде не бар? Буклеттік формуланы пайдаланамыз осы жерде. А нүктесі, мына Б нүктесі, мына жерде С нүктесі. Қандай қатынаста бөлініп тұр? Екінің үшке қатынасында. Мақұл, мына жерде масштаб сақталмаған. Б бізде ортасы. Бізде қай нүктенің координатасы берілген? А нүктесінің координатасы 3 минус 4 1. Б нүктесінің координатасы берілгені ол бізде минус 1 минус 1 2 3. Енді мынаның координатасы белгісіз. X, Y, Z деп қояйық. Енді қарайық оқушылар. Осы жерде міне буклетте дайын формула бар мысалы. Дайын формула бар. Егер ол координаталар басына қатысты а нүктесі а радиус вектор а радиус вектор деп отырғанымыз ол а нүктесінің координатасы түсінікті ма? А нүктесін просто координата басымен қосқан вектор. Былайша айтқанда а радиус вектор деп отырғанымыз ол а нүктесі. Ал б нүктесі б радиус вектормен берілетін болса, абыны лямбда мю қатынасына бөлетіндей нүктенің радиус векторы мынандай. Иә? Сол кезде не істейсіңдер? Просто пропорция басына мына. Осы жерде ашып жібересің. Сол кезде мына қандай да бір екі нүкте беріліп, оны бір қандай да бір қатынасқа бөлетін болса, мына ортасындағы мына қатынасқа бөлінген ортадағы нүктені табатын кезде, сендер былай табасыңдар дейді қандай. Мына екіні аласыңдар да, буклеттік формула бар міне. Лямбданы мынаған көбейтесің, мына x-қа көбейтесің, c-ға көбейтесің, 3-ті мынаған көбейтесің да, осы екеуін қосып, қаншаға бөлесің мына жағдайда, 5-ке бөлесің. Осы формула бар міне. Қараңдар. Ортадағы нүктені табу үшін не істейсің? Мюді аға көбейтесің, лямбадан бға көбейтесің да, и лямбадан мен мюдің қосынысына табасың. Сондай қазір біз не істейміз қазір біз? Мына жерде сондай теңдеу құрастырамыз. Сол кезде 2
Лигас, қосу, 9 бөлінген 5, осы қаншаға тең болу керек оқушылар? Осы бізде минус 1-ге тең болу керек. Міне, одан кейін минус 2y, 2-ні y-ке көтеріміз, плюс 3 көбейту минус 4 бөлу қайтадан қанша 5, осы қаншаға тең болу керек? 2-ге тең болу керек. Тура сол сияқты 2 көбейту z плюс 3 көбейту 1 бөлінген 5, бөлінген 5 осы қаншаға тең болу керек? 3-ге тең болу керек. Сонда мынаған көбейт 5-ке бөліп, 5-ке бөлсең минус 1, мына ортадағы нүктенің координатасы шығады деп отыр. И болды, осы жерде не шығады? Теңдеу құрасыңдар. Мына жерге қарап, мына жерге жазып кете берейін енді. Сол кезде мынау минус 5 болады, дұрыс па? Мынау мына жаққа өтеді. Минус қанша болады? Минус 14 болады. X-тің координатасы қаншаға тең? X координата минус 7. Мынау мына жаққа өтеді. 10, мынау минус 12. Иә, минус 12 мына жаққа өтеді. 22 болады. Y-ің 11 болатын сияқты. Дұрыс көбейтіп отқан сияқтымын, иә? 11. Одан кейін соңғымыз мынау. Мынаған көбейтесің. 15. 15 мына жаққа өтеді. 15-ін 3 таптасайсың. Қанша болады? 12, 12 неке бөлесің, Z-тен 6 болады. Сонда осылай, қанып көресің. Дұрыс есептеді қой барлығын, иә? Дұрыс есептеді, қате кетіп отырса айта алмай. Ары қарай. Енді бізде векторлық теңдеу, түзудің векторлық теңдеуі берілген. Түзуге векторлық теңдеу болатын. Векторлық теңдеу мынандай болатын, түзуге перпендикуляр және мынандай нүктелер арқылы өтетін жазықтықтың декарты теңдеуін жазыңдар дейді. Сол кезде жазықтықтың теңдеуін жазу үшін бізге не керек? Содан бастаңдар. Буклетте де айтып отыр, иә, радиус вектор деген қатпыны. Радиус векторымызға мына жерде буклет. Егер А нүктесі радиус А радиус векторымен берілетін болса, сол кезде жазықтықтың теңдеуін жазу үшін бізге нүкте керек мына. А нүктесі арқылы өтетін мына жерге қатты назар аудармасаңдар да болады, мақұл ма? А нүктесі арқылы өтсе де болады, ол өтпесе де болады, түсінікті ғой, өзі біледі. Вектор ол любой жерден өте алады, түсінікті ма? Мына жерде де тұрса болады, мына жерде де тұрса болады, түсінікті ма? Не обязательно ол А нүктесінен алады, не обязательно ол А нүктесі арқылы өтеді. Нормаль векторы мынандай болатын жазықтықтың декарттық теңдеуі. Сол кезде жазықтықтың теңдеуін жазу үшін оқушылар мына жерлеріне қатты назар аудармай, сенде екі нәрсе керек, нүкте керек міне. Жазықтықта жазатын нүкте керек және жазықтыққа перпендикуляр вектор керек. Осы екі нәрсені білсеңдер болды. Сол кезде x, y, z қосуды тең 0 түрінде жазылады да жазықтықтың декарттық теңдеуі. Осы жерде x, y, z-тің алдында тұрған коэффициент ол нормаль векторы. D-ны кейін естейміз, мына формамен тауып алсақ болады, немесе тура осы жердегі x, y, z-тің орнына нүктенің координаталарын қойып тапсақ та болады. Кеттік ары қарай, маған келейік. Есептейік. Сонымен бізде жазықтықтың теңдеуін жазу үшін бізге не керек екен? Нүкте керек. Міне, нүкте бар, ол қандай нүкте бар? Ол 3 минус 4 минус 1. Енді бізге бір нормаль вектор керек. Енді нормаль векторын сіздерге өздерінен іздеп тапқызбайды бірінші компонентте. Оны бір нәрсе бір жерге тығып қояды. Соны сендер не істеу керексіңдер? Сол тығылып тұрған жерінен тауып алу керексіңдер. Енді оның нормаль векторды бізге қараңдар, мына жерде айтып беріп жатыр міне. Мына векторлық теңдеуі мынандай болатын түзуге перпендикуляр дейді. Сол кезде мына түзуге жазықтық перпендикуляр болатын болса, онда мына түзу жазықтыққа не деген сөз? Перпендикуляр деген сөз. Міне, мына жерде бізде бір түзу жатыр дейді ғой. Міне. Түсінікті ғой. Бұл түзудің бір несі бар, мына жерде бір нүктесі бар. Бұл нүктесінің координатасы қанша? Минус 1, 2, 1. И мына жерде бір бағыттаушы вектор бар. Бұл бағыттаушы вектор бізде түзудің бойында жатуы мүмкін. Немесе түзуге қалай жатуы мүмкін ол? Түзуге параллель болуы мүмкін. Главное, түзуге параллель вектордың координатасы бізде неге тең екенін білеміз. Ол бізде 2 минус 1 2-ге тең екенін білеміз. Себебі бұл мына жерде жазылған нәрсе ол түзудің бағытын көрсететін векторы, былайша бағыттаушы векторы. Түзу қай бағытта орналасқан? Енді қарайық. Енді осы жерге қарап отырсақ, нүктеміз бар, енді түзуге перпендикуляр векторымыз да бар екен. Ол түргі түзуге перпендикуляр векторымыз түзуге деппін ғой. Жазықтыққа перпендикуляр векторымыз да бар екен. Ол бізде 2 минус 1 2. Сол кезде осы вектор бізде ешқандай жазық координаталық жүйеге байланбаған, бұны істей аламыз біз.
кез келген жерге параллель бүйтіп қосылып әкеле аламыз. Сонымен бізде мына жерде бізде неміз де бар екен, нормаль векторымыз да бар. Нормаль векторымыздың координатасы неге тең болса 2 минус 1 2. Міне, түсінді ғой. Енді ол нормаль вектордың координатасы белгілі болатын болса, біз мынандай теңдеу жасаймыз: 2x азайту y қосу 2z қосуды тең 0 деген теңдеу жасаймыз. Енді мына бізге мына нүкте бекітілмеген беріліп тұрған жоқ қой, осыдан анықтау үшін беріліп тұр ғой. Енді істейміз енді біз x деп отырған 3 деп отырғанымыз ол x координата, 4 минус 4 деп отырған жазықтықтағы y координата, минус 1 деп отырған жазықтықтағы z координата. Ол жерде x, y, z-ке жазықтықтағы нүктенің координатасын қойып дыны таба аламыз. Соны есептейтін болсақ 2 көбейту 3, азайту минус 4, қосу 2 минус 1, қосуды тең 0. Ол жерде дыны табасыңды. Дыны тапсаң 6, 10. 10-нан 2-ні алсаң 8, е? Сол кезде не болады? 8-ні д қос 8 қосуды тең 0. Ол жерде д тең минус 8. Түсінді ғой? Немесе осы жерде маған үш тапқандай. Немесе осы жердегі бұны ұмытып атсаңдар, мына жерде не істеп қойған мына? Буклетте де көрсетіп қойған. Қалай табу керек екенін. Нүктені мысалы, нүктені неге айналдырып жібересіңдер? О-ға деп векторға айналдырып жібересіңдер, сол кезде 3 минус 4 минус 1 деген векторды нормаль векторға скаляр көбейтіп, алдына минус қойсаң, мына жердегі плюс д-ның мәні шыға келеді. Түсінді ме? Олай да тапсаңдар болады. Түсінді ғой. Ол жерге ол кезде сіздер не шығады бүйтіп минус 8 деген нәрсе шығады. Сендер кейін астына әдемілеп мынаны өшіріп, не, бұл жерде емес, мына жерді өшіріп, мына жерді өшіріп, не деп жазасыңдар? Минус 8 деп жазып қоясыңдар. Ары қарай. Міне, мына жерден көрейік. Мына бізде көбейту, ортасы көбейтіп тұр. Осыны істейік, бірінші қосуға ажыратып жіберейік. Сол кезде лог а қосу лог а б куб болады. Осы жерде куб бізде не істейді? Мына логарифм алдына шыға келді дейді, көбейту үш болып. Енді бадан б негізді ауыл 7-ге тең болатын болса, а негізді ол қаншаға тең болады? 1 бөлінген 7-ге тең болады. Сол кезде 1 лог адан а деген 1 плюс 3 көбейту 1 бөлінген 7. Осыны қосасыңдар, сол кезде 10 бөлінген 7 шыға келеді. Ары қарай. Енді қарай. Мына жерде 2-нің минус x-тің 7 дәрежесінің жіктелуіндегі x-тің 5 дәрежесі және x-тің 6 дәрежесінің алдындағы коэффициенттер сәйкесінше мынандай және мынандай деп тұр. Және осыны 1 қосу px-ті мынаған көбейткен өрнегін жіктеу кезінде құрамында x-тің 6 дәрежелі қосылғышы жоқ екені белгілі. Сол кезде бұның алдында коэффициент қанша айналып кетеді деп отыр? Жоқ деген сөз. 0-ге айналып кетеді деп отыр, иә? Сол кезде қараймыз. Мына есепті шығару үшін біз 2 азайту x-тің 7 дәрежесін мынау буклеттегі биномның формуласымен жіктеп жазудың қажеті жоқ. Мына формуламен жіктеп жазудың қажеті жоқ. Мына формуламен, түсінді ме? Бізге беріп қойған, бізге керек нәрсенің барлығын беріп қойған. Сол кезде бұны жіктейтін кезде не істейді мынау? 2-нің 7 дәрежесінен басталады, кете береді да. Плюс, иә, плюс x-тің 5 дәрежесі деген кезде оның коэффициент не болады? Теріс болады. Минус 84 x-тің 5 дәрежесі қосылған 14 x-тің 6 дәрежесі пайда болады деген. Плюс тұр. Кете береді да, соңында немен бітеді? x-тің минус 7 дәрежесімен бұлай бітеді. Түсінді ғой. Бізге мына жердегі x-тің 1 дәрежесі, x-тің 2 дәрежесі бізге керек емес. Неге? Себебі оны 1 қосу px-ға көбейткен кезде бізде ол мысалы 1 дәрежені мынағанда көбейтсең бізде не шықпайды? X-тің 6 дәрежесі шықпайды. Бізде қай кезде X-тің 6 дәрежесі шығады? Мына 1-ді мынаған көбейткен кезде, PX-ті мынаған көбейткен кезде ғана X-тің 6 дәрежесін ала аламыз. Сол кезде бізде не шығады? Минус 84 PX-тің 6 дәрежесі қосу 14 X-тің 6 дәрежесі тең 0 көбейту X-тің 6 дәрежесі. Осы жерде X-тің 6 дәрежелері қысқарып кетті, иә? X 6 дәреженің алдында коэффициент 0 болып кетеді деп отыр. Сол кезде минус 84 p қосылған 14 тең 0. p тең минус 14 бөлінген 84. Енді осыны қысқартатын кезде бірінші жайлап минусынан бастап қысқартамыз. Минустар плюс болып кетті. Сонымен 2-ге қысқартайық. 7 бөлінген 42.
көбейту кестесінде білеміз, бұны 1 бөлінген 6 болады. Ары қарай. Дөңгелек цилиндр радиусы нанша, биіктігі нанша, цилиндрдің толық бетінің ауданын табыңыз. Жауабыңызды копи түрінде жазыңыз. Цилиндр, е, мынандай цилиндр. Енді цилиндрдің егер толық бетін алу үшін біз жазып жіберсек, осындай тік төртбұрыш және мынандай екі шеңбер пайда болады. Тік төртбұрыштың ұзындығы осы шеңбердің ұзындығына тең. Мына жер H, мына жер R. Түсінді. Бұл сол кезде ауданы неге тең екенін толық бетін. S толық бет, ол бізде 2 πr h, е, қосылған 2 πr квадрат. Түсінді. Екі шеңбер бар да бізде. Ол орнына қоямыз енді 2 π. 2 көбейтілген π көбейтілген 3 көбейтілген a 5, е. 5 қосылған 2 көбейтілген π көбейтілген 9. Сумен мына жерде 30 π қосу 18 π 48 π жауап шықты. Ары қарай. Қисығында мынандай теңдеумен берілген, қисықтың мынандай нүктесінен жүргізілген жанама мына түрде берілген дейді. Қаның мәнін табыңдар. Сөз былайша айтқан кезде бізге жанаманың теңдеуін жазудың қажеті жоқ. Бізге главное мына нүкте арқылы өтетін мына қисықтың несін тапсақ болды, градиентін тапсақ болды. Жанамасының қасын тапсақ болды. К деп отырғанымыз ол бізде не? К деп отырғанымыз функциядан туынды алып, бұған ненің координатасын қою? Нүктенің x координатасын қою. X0 деп отырғанымыз бұл жерде 2. X0 деп отырғанымыз не 2? Жанамадағы x0 деп отырғанымыз ол бізде 9. Бұл соны табамыз болды. Сол кезде туындысын табу үшін y-тен бірінші бетті әдемілеп жазу керек. 6 көбейту x-тің минус 1 дәрежесі. Мынаны бөлу ережесін салып кетпеңдер. Қосу 3-тің x. 3 көбейту x. Енді осыдан туынды табатын болсақ, сол кезде бірінші дәреже алдына түседі, минус 6 көбейтілген x-тің минус 2 дәрежесі қосылған 3. Сол кезде k бізде неге тең болады? Минус 6 көбейтілген x0 ол бізде 1 бөлінген 4, 2 дәрежені қойдық қой, x-тің минус 2 дәрежесі ол 1 бөлінген 4 қосылған 3. Сол кезде мынау 12, мынау бізде мынау бізде минус 1,5 болса, бізде 1,5 шығады. Плюс 1,5. 3 азайту 1,5 ғой. Сонымен болды есеп шықты. Ары қарай. 21. Квадрат түбірлерін табыңыз. Квадрат түбірлерін табайық достар. Квадрат түбір деп отырғанымыз 8 азайту 6 ай. X қосу Y ай деп аламыз. Екі жағын квадраттаймыз. 8 азайту 6 ай тең X квадрат қосу. Сразу жаза берейші. X квадрат азайту Y квадрат қосу 2X Y ай. Сонымен бізде жүйе шығады. X квадрат азайту Y квадрат тең 8, 2X Y тең минус 6. Осы жерде біз не істейміз? Бір әдіс жасаймыз. X квадрат қосу Y квадрат деп отырғанымыз, мына 2-ге бөліп жібермеңдер. 8-дің квадраты қосу 6-дың квадраты. Ол бізде қаншаға тең болады? 10-ға тең болады. Осы жүйені пайдаланамыз енді. X квадрат азайту Y квадрат тең 8, X квадрат қосу Y квадрат тең 10. Қосып жіберсем 2X квадрат ол тең болады 18, X тең плюс минус 3. Енді бізге мынау не үшін керек? Енді қараймыз, осы жерде X 3 болған кезде осының Y-ін табу үшін осыны пайдаланған ыңғайлы. X-тің орнына 3-ті қоятын болсақ, бізде 6X тең минус 6, Y тең минус 1. Сөзі бірінші мынаны қаншаға тең екен сол кезде 3 азайту айға тең екен. Енді x-тің орнына минус 3-ті қойған кезде ол неге тең болады? Y-тен 1-ге тең болады. Сол кезде минус 3 плюс ай. Міне жауап осы. Ары қарай.
А мына векторның ұзындығы мынаншаға тең дейді, ал ол мына векторына перпендикуляр. А мен бұны табыңдар дейді. Мен жүйе құрамыз, иә. Сол кезде ұзындығы деген сөз а квадрат қосу б квадрат қосу 9, ол бізде қаншаға тең? 14-ке тең. Түсінді ғой? 14-ке тең, ал енді перпендикуляр деген сөз осы екеуі скаляр көбейтсе ол қаншаға тең деген сөз? 0-ге тең деген сөз. Сол скаляр көбейту дегеніміз екі ағымды x координатаны x координатаға көбейтеміз. Плюс ай жекелерін істемейсіздер, қолданбайсыздар, түсінді ма? 2а ай деп жазып қоймаңдар, түсінді ма? 2а ай квадрат деп кетті ғой. Сол кезде мына жерде плюс б ми плюс 3 ол тең 0-ге тең. Жүйе құрамыз осыдан. Жүйе құрсақ мына а квадрат қосу б квадрат ол бізде 5-ге тең. Мына жерде б тең минус 2 минус 3. Оның несінде осы нені шығарамыз? Орнына қоямыз. Бұны орнына қойсақ а квадрат қосу минус 2 минус 3-тің квадраты тең 5. 2 таңбасы минус минус болатын болса, қысқаша көбейту формуласын ашқан кезде ішінің бәрі плюс болады. А квадрат плюс 4а квадрат плюс 12а плюс 9 тең 5. Сол кезде 5а квадрат плюс 12а мынау мына бетке өтеді, қосу 4 тең 0. Қиын дискриминант шығайын деп тұр, иә. Кеттік дискриминант, мынаны жартысын алайықшы, мақұл ма? Сол кезде 36 мынаны жартысын алған кезде не істейсіңдер, мынаны 4-ке көбейтпейсіңдер, минус 20 тең 16. Осы жерде ол 4-тің квадраты. Енді а1 ол тең болады минус 12, жоқ минус 6 дейміз, уже жартысын алдық, минус 6 қосу азайту 4, қосу азайту 4 бөлінген 5. Мынаны жартысын алған кезде не істемейсіңдер, мына жерде 2-ге көбейтпейсіңдер, немесе өздерің әдістермен көбейте бересіңдер. Енді осыны шығарсақ а бізде қаншаға тең болады? Біреуі бізде минус 2 болады, екіншісі бізде минус 2 10 болады, одан кейін екіншісі минус 0,4 болады. Минус 2 бөлінген 5, 0,4 болады. А-ның мәнін таптық, а1 а2-ні таптық. Енді бұларды табайық. Б1-іміз қаншаға тең болады? Минус 2-ні қойсақ 4 азайту 3 тең 1 болады, дұрыс па? Енді б2-ні табатын болсақ 0,8 болады, плюс 0,8 қосу азайту 3 тең минус 2 де 2 табылды. А бір бұны 4 мәні таптық, кетті арғай. Пирамиданың несін тапты болады, мына көлемін тапты болады. Пирамиданың көлемі конустың көлемі сияқты S табан көбейтілген H. H беріліп қойған, табаны бізде дұрыс дегеннен кейін бүкіл қабырғасы 2-ге тең. Үшбұрышты таудан табатын формулағанда 2-ден 1 AB синус альфаның осы формула. Бұрыш белгілі болатын болса, сонымен бізде 2-ден 1 2 көбейту 2, синус 60 градус ол, түбір асты 3 бөлу 2. Сонымен бізде шығады түбір асты 3. S табан бар. Енді көлем табасыласында болды. 1 бөлі 3, түбір асты 3, көбейтілген 2 түбір асты 3. Сонымен көлемі сенде 2-ге тең болады. Мынау қысқарып кетеді. Енді одан кейін енді интегралды айтқан кезде қараймыз. Осындай бөлшек келетін болса оқушылар, сразу мыназа а бөлінген x минус 1 қосылған б бөлінген x минус плюс 1 деп шығарып кете бермейсіңдер. Сендер не істейсіңдер, бірінші мына бөлшекке қарайсыңдар. Осы бөлшегім дұрыс бөлшек па, бұрыс бөлшек па? Дұрыс бөлшек деп отырғанымыз, бізде ылғи алымының дәрежесі бөлімнен кішкентай болу керек, түсінді ғой? Сол бізде дұрыс бөлшек. Егер алымның дәрежесі мына х-тардың дәрежесі ғой, х-тардың дәрежесі бірдей болса немесе үлкен болса, онда біз алымның бөліміне бұрыштап бөле аламыз. Сол кезде біз x куб қосу 3x-ті біз не істей аламыз?
x квадрат минус 1-ге не істей аламыз? Бүйтіп бұрыштап бөле аламыз. Түсінікті ғой. X-тан береміз, не болады? X куб азайту x. Азайтып жіберсек не болады? Мына жойыла, мынауымыз бізде 4x болады. Қалдығымыз 4x. Неге? Енді ешқандай x-тан бере алмаймыз, 4x шығару үшін. Енді x-тің минус 1 дәрежесінен бермесек, x-тан бермейміз міне. Енді сол кезде мынаны не істей аламыз? Мынаны дұрыс бөлшек түрінде қалай жазамыз? X қосу міне 4x бөлінген x квадрат азайту 1. Үсіп жазамыз мына. Тура не істей атына? 5-тен 2-ні, 7-тен 2-ні, 7-тен 2-ні дұрыс бөлшекке айналдырған сияқты да. 7-ні 2-ге бөлсем, 3/6 1 қалды. Осын қалай жазатын едік біз? Бірінші мына бүтін бөлігін 3-ті жазатын едік, қосу, бөлшек салады жазатын едік, бөлім неге бөліп алды? Ол 2 қалдығын бүтін үстіне жазатын едік. Мына жерде де тура соны істеп отырмын. Бүтін бөлігін жаздық, қалдығын алдына жаздық, бөліп отқан нәрсемізді бөліміне жаздық мына. Мына жерде ол неге тең ол? 1-ге тең. Енді мына түрге келген кезде де қайтадан a + b-ға салып кетпейсіңдер. Не істейсіңдер мына бөлімін u деп көресіңдер ғой, түсінікті ме? Бөлімді жаңа айнымалы енгізіп интегралдауға бола ма мынаны? Егер болатын болса, осымен жүреміз. Немесе мына жерде буклетте бір әдемі формула бар. Қарасаңдар мен ағылшындардың формуласы бар. Көрдіңдер ме мына? Бөлімінен туындалған кезде, бөлімнен туындалған кезде алымы шығып тұрса, оны біз не деп жазамыз? Ln f(x) деп жазамыз. Түсінікті ме? Тура осыны пайдалансақ та болады. Сол кезде мына не деген сөз сол кезде? X минус 1-ден туындалған кезде ол қаншаға тең? 2x-қа тең ғой. Сол кезде ол 4x. Неге ұқсап тұр былайша айтқан кезде? 4x-ті біз 2x-қа айналдырып жібере аламыз. Түсінікті ме? Оны айналдыру үшін біз просто бүйтеміз. Мына 2-ні интегралдайтын кезде мынаның алдына интеграл қоямыз. dx. dx мынаның алдына интеграл қоямыз. dx. Осы жазып қояйықшы әдемілеп міне. Интеграл x dx. Плюс ол мына 4x деп отырғанды біз өзіміз бір санға көбейтіп немесе бір санға бөле берсек болады. Түсінікті ме? Немесе мына 4x-ті 2 санның көбейтін үстірінде жазсақ та болады. Сол кезде 2 көбейтілген интегралдың ішінде 2x x квадрат минус 1 dx деп жазып алсақ та болады. Түсінікті ме? Сонымен біз не істей аламыз? Сразу мынаны әрқайсысын интегралдай аламыз. Мынау деп отырғанымыз не ол? X квадрат бөлу 2. Ал мынау деп отырғанымыз не ол? Мынаның туындысы мынау шығып тұр ғой. Онда бұны 2 ln x квадрат минус 1 плюс c деп жазсақ болады. Немесе егер бұны білмей жатса оқушылар, енді біз қараймыз. Біз жаңа айнымалы енгізіп аламыз. X квадрат азайту 1-ді не деп аламыз? U деп аламыз. Түсінікті ме? U деп алған кезде де төбесіне ұқсас, мысалы айтқан кезде төбесіндегі x-ті қысқартуға болатын не шығады мына жақта? Туынды шығады. Сол кезде du бөлінген dx бізде қаншаға тең? 2x-ға тең. Сол кезде dx бізде қаншаға тең? du бөлінген 2x-ға тең. Осындай ғой. Иә. Осы нәрсені бүйтіп жазып қойдық, бүйтіп қоршап қойдық. И тағы, егер тағы мынаны бүйтіп жазып қойсаңдар болады. X квадрат деп отырғанымыз u қосу 1. Бұл керек болып қалды, керек болмай қалды мүмкін. Осыдан кетесің міне, мынаны интегралдайтын кезде. 4x u көбейтілген dx-тің орнына du бөлінген 2x. 2x-ті мынау қысқарып кетеді, мына жақта не қалады? 2 қалады. Көбейтіліп тұрған коэффициентті интегралдың алдына лақтырып жіберсеңдер болады. Интеграл 2-нің интегралын алдына лақтырып жіберсіз. 1 бөлінген u du. Бұл біз сенде ln u болады да, ln u деп отырғаным ол сенде 2-сі бар қалында. 2 ln x квадрат минус 1 бола салады. Мынау бола салады. Қайта мынау нәрсе шығады. Түсінікті ғой. Главный мына жер ғой. Бұрыс бөлшек па, дұрыс бөлшек па? Иә, всегда бірінші интегралдар алдында бөлімін u деп алып, жаңа айнымалы енгізіп бір тексеріп көріңдер, түсінікті ме? Одан кейін ары қарай енді мына функцияның графигін салу керекпіз. Мына бізде толымсыз квадрат. Толымсыз квадрат болған кезде бұның бір түбірі нөлден өтеді обязательно. Бір түбірі нөлден өтеді да мына функцияның графигін салсам. Осында бүйтіп төңкерілген парабола болады, иә. Екінші мына x өзін қиятын нүкте ол a болады, мына нүкте болады. Егер сен бұны таппай жатсаң, бұны не істесең болады? X и a азайту x-ті нөлге теңестіріп, x өзімен қиылысатын, x өзімен қиылысатын нүктелерді тапсаң да болады сол кезде. X тең нөл, x тең a болады міне.
түсінді. Осы жердегі аудан сені қаншаға тең деп тұр? Мына ауданы 36-ға тең деп тұр мен. Түсінді. Енді біз ауданды қалай табатын едік? S-тен интеграл 0-ден A и X A азайту X dx деген. Енді мына интегралын табу үшін істейміз енді біз. Бұл жердегі S деп отырамыз қаншаға тең? Мына 36-ға тең. Жақшаны ашамыз. Сол кезде интеграл 0-ден A, сол кезде A-ны AX азайту X квадрат DX. Енді интегралын таба береміз. A деп отырғанымыз бізде коэффициент қой. Ол бізде әшейін көбейтіліп тұра береді. Сол кезде AX квадрат бөлінген 2 азайтылған X куб бөлінген 3 0-ден A. И осы жерден орнына қоя бересіңдер. Осыны кейін 36-ға теңестіреміз. Сол кезде A куб бөлінген 2 азайтылған A куб бөлінген 3. Азайту 0-ді қойсақ 0-0 болады. Осы қаншаға теңестіресіңдер көрсетті? 36-ға теңестіресіңдер. Ортақ бөлім береміз. Қанша болады? Барлығын бастаған кезде 6-ға көбейтіп жібереміз. Сол кезде 3A квадрат азайтылған 2A квадрат деп A куб 2A куб ол тең болады. 36 көбейту 6 болады. Түрінде мынаны 6-дан береміз, мынаны 2-ден береміз, мынаны 3-ден береміз бастаған кезде. Сонымен сізде A куб тең 36 көбейту 6 болады. Сол кезде бұл жерде 6-ның куб екенін көріп тұр ғой. Сол кезде A тең не деп аласың? 6-ға тең. Жауап шықты. Бізде осымен оқушылар бірінші компонент бітті. Рахмет.